пайғамбарлар да ашыққан. Жер бетіне келген пайғамбарлардың бәрі де рухани емделу, жетілу үшін ашығуға жүгінген. Олар ашығудың ақылды ұшқырлап, ойлау қабілетін арттыратынын білген. Өмірдің ұлы шындығын уағыздау алдында Нұх, Сүлеймен, Мұса, Дәуіт, Иса, Мұхаммед тағы басқа пайғамбарлар, сондай-ақ Будда мен Гандилер де 40 күннен ашыққан. Ұлы Пифагор өзінің философиялық ілімін үйрететін шәкірттеріне 40 күндік аштық ұстауын талап еткен. Оның пайымдауынша 40 күн аштықтан кейін ғана шәкірттерінің ой өрісі мөлдіреп, санасы нұрланып, өмірдің терең құпиялы ілімін меңгеруге қабілеттері сонда ғана жетеді деп есептеген. Махатма Ганди болса, маған мынау қос жанарым қаншалықты маңызды болса, аштықтың да маңызы дәл сондай. Себебі ашыққанда менің рухымның көзі ашылады деген. Аштықтың кереметін сезінген әйгілі тұлғалар жетіп артылады.